Жыл басынан бері 300-ден астам алматылық Аманат партиясының облыстық филиалынан көмек сұрады. Партияның мобильді қоғамдық қабылдау аясындағы кездесулер барлық ауылда өтті. Тұрғындар тек жеке мәселелер емес, ауылдағы өзекті проблемаларды қозғады. Қайназар ауылында коммуналдық проблема көп. Тұрғындар жылдар бойы елді мекенге ауыл мәртебесін ала алмай келеді. Осының кесірінен барлық мәселелерді өз бетімізше шешуге мәжбүрміз дейді. Негізгі жобаның мақсаты, яғни ауыл тұрғындарын, саяжай тұрғындарын облыс орталығына сандалмай, аудан орталығына сандалмай осы жерге келіп, тиісті басқармалар, бөлімдер бар. Сонымен қатар мына республикалық қоғамдық қабылдаудан мамандар келіп отыр. Сол кісілермен бірге осы халықтың өтініштерін, талап-тілектерін тыңдап, оның алдағы уақытта оңтайлы шешуіне жұмыс жасауды қарастырып отырмыз. Ал атыраулықтар жайық өзенінен қауіп төніп тұр деп дабыл қағуда. Махамбет ауылына қарасты Бибарыс ауылының халқы өзен жағасының жылына 2 метрге дейін құлап, ауылға жақындап келе жатқанын алаң. 200 метрде қалдық мұнда енді ауылдың несі проектісіне кіруіне қарап отырсаң 200 метр бар ғой осы жерде. Е, малда құлап осы былтырлар осы көктемде құлап осы суын теңесіп тұрады мұнда енді жармен бірдей болды. Сон құлайды сон көріп қаламыз үстіне түсіп сон жігіттер келіп жиналып бағана құлап шығарып көмектесіп сондай құтқаруда. Ал дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Жәнібек Қапуанов жылдар бойы ауыл жастары спортпен айналысатын ғимаратқа қолы жетпей жүргенін айтады. Жазда тек ойналатын газонымыз бар, ол да тек демеушіліктен атын салынған, 22 жыл салынған, сол осы газон, сосын мектептің залы, ол мектептің залы оқушыларға арналған, ол жерде ауыл жастары айналса алмайды спортпен. Сол мәселе ауылға фок керек бізге. 500-ге тарта түтіні бар ауыл тұрғындарының шағымы көп. Мобильді қоғамдық қабылдаудың болатынын естіп, жеке және ауылға ортақ мәселелерді айта келді. Жергілікті тұрғындардың көтерген мәселелері ол инфрақұрылымдық даму мәселелері, мектеп құрылысы және де баспанамен қамтамасыз ету. Мобильді қоғамдық қабылдаудың басты мақсаты жергілікті көтерілген мәселелерді тиісті деңгейде көтеріп, құзырлы мемлекеттік органдарға жеткізу. Көтерілген мәселелер бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Мысалы айтқанда конкурстық және де жобалық сметалық жұмыстар дайындау бойынша. Аудан әкімдігінің мәліметінше, үш ауылдың аумағындағы жайық өзені жағасын бекіту жобасы бойынша 30 миллион теңгеге жобалық құжаттама жасақталуда, бірақ құрылыстың нақты қашан басталатыны белгісіз. Дене шынықтыру, сауықтыру ғимараты бойынша да дәл осындай жағдай. Динара Жақсыбайқызы, Мөлдір Жаққан, Базаргүл Нәдірқызы, Астана Таймс.